Nömer 647 есепте былай дейді. 1-ші 5.69 және 1.1606 сандарының қосындысы мен, демек мына сөзбен берілген, бізде бастауыш сыныпта болушы еді ғой, сөзбен берілгенді біз өрнек түрінде жазып, сосын қосу, азайту амалдарды орындаймыз. Қосындысы мен 1.129 сандарының айырымы, иә? 2-ші 3.17 және 2.1388, 3.17 және 2.1388 сандарының айырымы мен бөлек айтылғанда 0.176 санының қосындысы. Үшіншісі 8.159 және 2.131 сандарының қосындысы мен айырымының айырымы 131 қосындысы мен осы екі санның айырымының айырымы дейді. Мына видеоны қарап отқанда кітаптағы жазбаға тағы да қарап отырам, сонда жақсырақ түсінікті болады. 54.002 1002 мен 28.7 және 5.1001 сандарының айырымы болатын өрнекті құрып 54.002 1002 мен 28.7 және 5.1001 сандарының айырымының так, на ең соңғысы айырымының айырымы дегенде онда мынаны біз бөлек жақшада жазамыз. 54.002 және 28.7 мен 5.1001 сандарының айырымының айырымы болатын өрнекті құрып мәнін табыңдар. Міне, айтылған өрнектің барлығын құрып шықтық. Енді осылардың мәнін табамыз. Енді ондық бөлшектерді қосу және азайту тақырыбында бөлек айтқан едім. Үтірдің астына үтір жазылады. Соны енді орындап шығамыз. 5.169 1.1606. Мына жерге 0. Так, 6, 9, 2, 3, 1 ойда, мәжірсінді 7 болады. 7.1296, сонда жақшаның іші болады. 7.1296, азайтан 1.129-ді. Сонда 1.129 дегеніміз ол 290 болады. Азайтатын болсам, 6.006. 6.006 болады. Бірінші өрнектің мәнін таптық. Енді екіншісі 3.17-ден. 3.17-ден азайтамын 2.1388-ді. Мына жерге 700 деп қоямын. Соңына 0 берем. Мына жерде 2 болады. 9-дан 8-ді айтсақ 1. Орында 6 қалды. 312. 3-тен 2-ні айтсақ 1.1312. 1.1312. Осыған қосамыз 0.176-ны. 0.176-ны қосуды мына жерге жазатын болсам 0.1760 деп жазам. 2.7072 болады сонда. 2.1072. Енді келесіде 8.159 қосылған. Мына екеуін қосамын және аз аламын. Ойша қоссақ та болады. Мына екеуін қоссам 8 бен 2-ні қоссам 10 болады. 59-ға 31-ді қосады. Өткен өтірден кейін 2 цифр, 2 цифр, иә. 59 бен 31-ді қосатын болсам 90. Демек 10.19 деп жазсам да болады. Мына жерде 8-ден 2-ні айтсам 6, 59-дан 31-ді айтатын болсам 28 болады. Енді 10-нан 6-ны азайтсам 4, 90-нан 28-ді азайтатын болсам 62 болады. 62. 4.162. Енді келесі 4-сінде мынаны жазып қоямын. 54.002-ден азайтамын. Мына 28.7 дегенді 1700 деп жазамын да 5.1001 деймін. Мынаны азайтатын болсам 9. 9. 699. 28-ден 23.699. 23.699 тең болады. Енді осыны азайтам. 23.699 азайтатын болса, мына жақтан бір қарыз алам. Сонда 12-ден 9 азайтсам 3 болады. Мына жерде 9 қалды. 9-дан 9-ды азайтсам, 9-дан 6-ны азайтсам 3 болады. Мына жерде 3 қалды. 0. Мына жерде 5-ден 2-ні азайтсам 3. 30.1303 болады. 30.1303. Міне соңғысында орындап шықтық, барлығын түгел өр сөзбен берілгендерді айтып орындап шықтық. Осымен есеп аяқталды.